Испанияның Каталония автономиясында өткен сайлауда сепаратистік бағыттағы партиялар жеңіске жетті. Бюллетендердің 99% саналып біткен. Оған сай, Каталонияның тәуелсіздігін қолдайтын 3 партияға жергілікті парламенттегі 135 орынның 70-і, яғни басым көпшілігі бұйырмақ. Бұған қоса провинцияның бөлінуін қолдайтын азаматтар партиясы да жетекші орында. Каталон үкіметінің отставкаға кеткен басшысы Карлес Пучдемон сепаратистердің жеңгенін мәлімдеп, оны ешкімде даулай алмайтынын ескертті. Дегенмен сайлау нәтижесі Испаниядағы саяси дағдарысты реттеуге көмектесетініне күмән басым.